сәт болсын, өмір тәтті болсын, мәнді әрі сәнді болсын деп. Енді білем ғой енді, мен енді кішкен әзірге жақын адам ғой, қаңғыбас болса маған өкпелемеңіздер енді. Қаңғыбас болса маған өкпелемеңіз деп ақталған әнші Нұрлан Испанов аздап қысылып тұрғандай. Қазір шоу-бизнес өкілдерінің көпшілігі думанды кештерде баланың тұсауын кесіп жүр. Ал бұған халық не дейді? Осы әнші блогерлерінің шынайы өмірлерін олар білмейді. Олардың қателіктерін білмейді. Жақсы үлкен кісілерге, молдаларға кесетін жақсы ғой. Көпке сыйлы бір аяқ жеңіл адам ол тұсауды кеспесе, кез келген адам айтып тұсау кестіре беруге болмайды. Тыңдармандар тек Нұрланның емес, Музарт тобының әншісі Сәкен Майғазиевтің де қыр соңынан қалмайтын көрінеді. Сәкен осы уақытқа дейін мыңнан астам бүлдіршіннің тұсауын кесіп үлгерген. Қазақ эстрадасының тағы бір белді өкілі әнші Жазира Байырбекова аптасына кемінде үш баланың тұсауын кеседі. Өнер иесі 7 жылдан бері ата-аналардың өтінішін жерге тастаған емес. Бірақ Жазира Байырбекова біресе қыз ұзатады, біресе аналарды ортаға алып шығады мерекелерде, біресе келіндерді алып жүріп сәлем бергізеді, біресе тұсау кеседі, осын жасамайтын жоқ екен деп айтама деп кішкене ыңғайсызданам. Жазира соңғы кездері мұндай ұсыныстардан бас тартатын болған, өйткені тәй-тәй басқан сәбидің тұсауын бөтен адам емес, жақын туыстарының кескенін қалайды. Ойымай бара жатса кесем, бірақ көбінесе жаңағы тұсау кесетін баланың ата-аналарына айтам. Мен сіздердің қуаныштарыңызға барайын. Бірақ әнші ретінде барайын, әнімді айтайын, әнімді айтып жүріп, кішкентай баланың бір жағынан жетектейін. Ал тұсауды өздеріңіздің әулеттеріңіздегі ең сыйлы, сіздер оны көріп жүрген, жақын танитын, ол отбасында қандай адам, түзде қандай адам, жақсы білетін адамға кестіргендеріңіз дұрыс қой деп айтам. Ал әншілерді кез келген жерден ұстап алып тұсау кестіру мүлде дұрыс емес дейді этнограф Меруерт Егізбаева. Мен ойлайым, бұл дұрыс емес деп. Себебі ерте кезде, дәстүр бойынша тұсау кескен кезде арнайы дастархан жайылып, алдын ала дайындалып, тұсауын кесетін адамды алдын ала дайындап, сый сияпатын дайындап, солай барып, шақырып, үлкендерді шақырып, үлкен қариялардың батасын алып барып, сөйтіп арнайы бір шара ретінде өткізіп, кішігірім дастарған той қылып жасап өткізетін болған. Айтпақшы, дәстүрді орындау барысында қайшы емес пышақ қолданған дұрыс екен. Ерте кезде баланың тұсауын қайшымен кеспеген бұрын міндетті түрде кездік немесе пышақты пайдаланған, және пайдаланған кезде пышақтың жүзін жоғарғы қаратып кесетін болған. Баланың жүзі жоғары қарап жүрсін, басы биік болсын, биікке қарай тартылсын деген мағынада солай кесетін болған. Ал қайшыны жаңағы қайшылау деген, қайшыланған нәрсе өмірі қайшыланып кетеді, бұрыс жолға түсіп кетуі мүмкін деген мағынада қайшыны қолданбаған. Баланың тұсауы қарт адамдардың кеспегені дұрыс. Танымал әнші Өмірқұл Айниязов осылай дейді. Өзі де кенже қызының тұсауын ата әжесіне емес, өнердегі ұстазы Сәуле Жампейісоваға кестірген. Қызымның тұсауы өздері тойын. Мен бірақ жаңағы не қойған жоқпын, жаңағыдай ақша, домбыра дегендерді кестік. Одан кейін ары қарай тәйтәйлетіп жүргізіп, бірден тойымыз бастап кеттік. Сонда әркімнің ол өзінің ниетіне байланысты, әркімнің өзінің бір ол бір не дейді, оны наным сенім деп айтуға болады ма демекші, сондай нәрсе. Көк шөппен кессе жаңағы көгерсін, өнсін деген сияқты, ала жіппен кессе біреудің ала жібін аттамасын деген сияқты, барлығы жақсылыққа ниеттелген нәрсе. Иә, дәстүр салтымыз заман ағымына сай өзгеріп келеді, сондықтан әркім өз сеніміне қарай аталған рәсімді өткізіп жүр.